Сол жаңағы сондай жаңағы бояп жаңағыдай жүн болып қалған шаштар не істеу керек? Ол енді сыртқы бояп жүн болып қалған шаштар сонымен кетеді. Бізде ең бастысы шаштың түбімізді қорғауымыз керек. Шаштың түбімізге ары қарай массаж дұрыс жаңа шаштар өсіп шығады. Сондықтан ол сыртқы уже бүлінген шаштар ол көбінесе қалпына келе қоймайды. Мысалы түссіздендірудің өзі өте үлкен химикаттар арқылы жасалынады. Түсін өздіреді бірінші, одан кейін кетіріп, одан кейін барып жаңа түс қойғанда бұл яғни 2 этаптық қой химиялық өзгеріс. Сондықтан ары қарай оны енді ештеңе істей алмайсыз. Керісінше жаңадан шығып келе жатқан шаштарыңыздың ары қарай жақсы өсуіне жағдай жасауыңыз керек болып тұрады. Яғни дұрыс. Бұл жерде мысалы тағы да бір айта кететін жағдай, бұл шашты ағаш тарақпен тарауды өте маңызды. Өйткені ол бастың қанайланып жақсартады. Мысалы, бұл жерде тараған кезде ағаш тарақ болу керек міндетті түрде. Бұл қалай әсер етеді десеңіз, мысалы, адамның денесінде 2 түрлі тамыр болады. Бірінші қызыл тамыр, көк тамыр болады. Қызыл тамыр арқылы бұл қоректі заттар басқа барады да, басқа барып, миға барады. Ал вена тамырлары арқылы бүкіл бастағы қанайланымдағы, яғни шаштардағы кейбір токсиндер сол арқылы барып осы жүрекке барады. Мысалы, сол алып кететін көбінесе баратын қан жақсы барады да бізде, ішкі қан тамырлары арқылы. Ал веналар көбінесе беткейде орналасады. Вена беткейде орналасқаннан кейін ол қанның кейбір адамдардың болады, мысалы бастарының мына жерін ұстап тұрса, ұстап төбесін былай етсе, былқылдап тұрады да. Ол мысалы теріден кейін сразу не болу керек? Сүйек болу керек. Ал оларда бос кейіп болады. Демек, ол жерде вена қанайланып дұрыс болмай жатыр. Яғни көк тамыр арқылы қан, басқа барған қан қайттан дұрыс кетпей жатыр. Сол ондай адамдар күнделікті міндетті түрде ағаш тарақпен шашын 2 рет тарау керек. Таңертең және кешке 10 минуттан кем емес. Бұл кезде бұл венаның қанайланып жақсарғаннан кейін ол біздің бастың ауруы да, шаштың жақсы өсуі де сол тікелей байланысты жақсартамыз. Сол арқылы. Осы жерде ренжіме сөзіңді бөлсем, жаңа жерде мен массаж тарақпен тараймын шашымды дейді. Массаж тарақты дегенде мен тарақтарын көремін да, неше түрлі ана пластмасс сияқты ма, неше болады, жалпы сол массаж тарақтардың көмегі қанша? Менің ойымша бір артық ақша құрту сияқты сол. Ол массажный тарақ дегенде қазір маркетингдің көп кодтары кетті ғой, мысалы темірден де болады. Олар темірлер жақсы былай тітіркендіреді, бірақ та ол шаштың түбіндегі фолликулаларды жарақаттап алуы мүмкін да. Соны жарақаттап алу мүмкіндігі жоғары. Сондықтан біз барынша ағаш тарақтарды қолдануға кеңес береміз. Домалақ болсын, ұзыншақ болсын, әйтеуір ағаш болса дұрыс.